Орысша әндерді қазақша сөзбен жасырдық, қазақша әндерді орысша сөзбен жасырдық. Тапқан кісілер, қолдарыңызды көтеріңіздер, мен жандарыңызға барамын. Кеттік, ал, жіберші бірінші әнді, ретро әндер. Ақ раушан гүл, тікенегі қорғансыз. О, міне, бірінші айтты. Аха, қандай ән? Белые розы. Аха, билеп шығыңыз ортаға, кеттік. Шапалақ ұрайық, шығар дауыс. О, жібер, жібер. О, хоп, хоп, хоп. Жеңгеміздің бөлесі. Хоп, хоппа, хоп, хоппа. Ой, рахмет. Сізге сұрақ, атыңыз кім? Гүлжан. Дұрыс, мәңіз білемін ғой просто. Рахмет. Шапалақ ұрып қояйық. Осы келесі шығатын кісілер осы Гүлжан ханым ұқсап күшті билеп шығыңыздаршы. Қандай көңілді, міне. Гарвард университетінің ғалымдарының зерттеуі бойынша, адамның денсаулығының жақсы болуы, жас болып жүруі оның көңіл күйіне байланысты екен. Көңіл күйлеріңіз тамаша болып жүрсе, жас болып көрінеді екенсіздер. Ал енді ары қарай жалғастырайық, жібер. Пах, шіркін, неткен келіншек. О, міне, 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 мына кісі бірінші айтты. Қандай ән? Ах, какая жизнь. О, әйеліңізден таяқ жеп, шапалақ ұрып қояйық, билеңіз. Ей, тоқта, тоқташы, мына кісі күшті билейді екен. Билейтін музыка қойсайшы, билемейтін болған кезде. Аға, орныңызға келіңіз. Қазір мен не қыламын? Мына кісі тапты, мына кісі тапты деймін. Аға молодец екен, аузы кішігірім ломбард екен. Аға, қандай ән, қандай ән? Ах, какая жизнь. Дұрыс, шапалақ ұрайық, билеңіз, жібер. Хоп, о, хоп, хоп, ей, хоп, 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 күшті билейді екен ана кісі. Хоп, хоп, хоппа. Ой, рахмет. Енді сізге сұрақ. Әйеліңіздің аты кім? Мөлдір. Дұрыс, мәңіз. Қорықпай айтсаңызшы, жаңа «Ах, какая женщина» ны күшті айттыңыз да, әйеліңіздің атын бүйтіп Мөлдір деп қалдыңыз ғой. Мөлдір жеңгем қайда отыр? Жоқ па? А, далаға кетіп қалды ма? А, далада жүрсе де қорқып не болды? Жалтақ болып қалған ғой әбден. Ары қарай жалғастырайық, жібер. Ай, ай, гүлдер, гүлдер. Қандай ән? О, міне, қол көтерді. Кім бірінші қол көтерді? Сіз ба? Ай, билеп қойыңыз, апа. Қандай ән? Луна, Дұрыс, жібер. луна, луна. Хоппа, қошемет ұрайық. Хоп, хоп, билейсіз. О, міне, күшті билейді екен әпкеміз. Хоп, хоп, хоппа. Ей, хоп, хоп, хоппа. У, хоп, хоппа. Ой, рахмет. Әпке, сізге сұрақ. Мынау не? Галстук. Бұл қазақтың сандығында өмірі ашылмайтын коробка дейді. Иә. Шапалақ ұрып қояйық. Жұғысты болсын. Ары қарай жалғастырамыз, кеттік, ал. Құдайым ау, қандай еркек. О, міне, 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 бірінші мына кісі көтерді. Қандай ән? О боже, какая мужчина. Ой, спасибо. Маған да таңқалатын адам бар екен. Кетіп, билеп шығыңыз. О, билеп, билеп. От тебя сына, и я хочу от тебя дочку. Ой, рахмет. Сізге сұрақ, қораға кіресіз, екі бұқа байланып тұр, біреуі қызыл жіппен, біреуі қара жіппен. Қайсысы ұрғашы? Қыздың көзі қызылда. Өзі айтсыншы, өзі айтсыншы. Екеуі де бұқа. Дұрыс, мәңіз, рахмет. Ары қарай жалғастырайық, кеттік, ал. Пах, ән салып би Қол билеген көтереміз. той. Қол көтереміз. О, міне, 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 қол көтерді, қол көтерді. Қандай ән, аға? Айқын Төлепберген. Шапалақ ұрайық, бәрекелді, мінекей. Дұрыс емес. Қайта қойшы. Пах, ән салып би билеген той. Ах, это. О, шапалақ ұрайықшы. Дұрыс, билеп қойыңыз, апай. Ой, билейсіз ғой, дұрыс ол. Билеп, билеп. Хоп, хоп, хоппа. Ху, хоп. Қошемет, қошемет. Ой, рахмет. Апай, сізге сұрақ. ГАИлер қандай машинаны тоқтатпайды? Не қылады? ГАИлер қандай машинаны тоқтатпайды? Номер крутой деп кім айтты? Три семерки. ГАИлер стиральный машинаны тоқтатпайды. Сіздің де шаңырақ той болсын. Шапалақ ұрып қояйық. Рахмет. Ары қарай жалғастырайық. Есепші, Менің сүйкімді есепшім. Жоқ, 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 қол көтерген кім? Кім қол көтерді? Мына кісі қол көтеріп жатыр, мінекей. Қандай ән? Бухгалтер мой. Дұрыс, жібер, маэстро, кеттік. Ал, рахмет. Енді сізге сұрақ: 90 жастағы әжеде не болмайды? Тіс деп кім айтты? Міне, ортаға келіңіз, шапалақ ұрайық, мінекей, билеп келіңіз, билеп келіңіз. Хоп, хоп. Ой, рахмет. 90 жастағы әжеде не болмайды? Болмайды. Дұрыс емес. Е, дұрыс бірдеңе айтып жатыр екен десем, дұрыс емес. Отыра беріңіз, отыра беріңіз. Ойбай, сыйлықтан дәмесі бар еще, дұрыс емес айтады. Ойбай, подружкаңыз ба? Шындық қыз қуады екен подружкаңыз. Рахмет. Ал, 90 жастағы әжеде ине болмайды. Мәңіз жұғысты болсын. 90 жасқа келіңіз, тәте. Рахмет. Ана не, подружкаларыңызға мынандай сыйлық беріп қояйықшы, утешительный приз. Әй, қыз, мә. Аха. Рахмет, рахмет. Аха. Ынталандыру сыйлығы. Ары қарай жалғастырайық, кеттік. Ал, жібер. Кішкентайым менің. Қол Мен көтереміз. сені сағынамын. Қол көтереміз. Бірақ сенен хат алмадым. Қол көтеріп айтайықшы, иә. Тағы да қой. Кішкентайым менің. Мен сені сағынамын. Бірақ сенен хат алмадым. На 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 деген ән ғой. А, міне, қол көтеріп жатыр. Ой, қандай тәртіпті қонақ екен. Қандай ән? Я по тебе скучаю. Дұрыс, шапалақ ұрайық, қошемет, билеп қойыңыз. Хоп, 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 билеп, билеп. Хоп, хоп, хоппа. Хоп, хоппа. Эй, хоп, хоп, хоппа. Ой, рахмет. Сақалы бар, мұрты жоқ, ол не? Ешкі. Ешкі. Өткенде бір тойда сақалы бар, мұрты жоқ, ол не десем, бір кісі бүйтеді, баға бис деп қояды. Жұғысты болсын, сіздің де шаңырақ тойы болсын. Ары қарай жалғастырайық, сыйлық алып отырыңыздар. Қанның тобы жеңіңде. Сенің реттік саның жеңіңде. О, апайымыз айтып жатыр. Билеп қойыңыз, билеп қойыңыз, апай, жібер. А, тоқта тұр. Рахмет. Сіз екінші рет тауып жатсыз ба? Ана кісі күшті билейтін сияқты, че-то ағам орнынан тұрып кетті ғой. Жібер, ал. Kalbimi kırdım bin defa. Sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına. Tüm aşkların adına. Ой, рахмет. Апай, сізге сұрақ: атыңыз кім болады? Гульвира. Кім? Гульвира. Кешіріңіз, мәңіз, кешіріңіз. Сәлем бердік, сәлем бер. Енем аты сондай еді ғой. Жүрегім зырқ ете қалды ғой тегі. Ары қарай жалғастырайық. Шие, шие. Қысқы шие. О, бірінші қол көтерді, бірінші қол көтерді. Қандай ән? Зимняя вишня. Дұрыс, жібер. Рахмет. Белі бүкір, алысқа түкір, мылтық, ол не? Аха, жұмбақ қой, жұмбақ. Ха, кім биші айтып отыр? Биші, рахмет. Ары қарай жалғастырайық, кеттік. Ең бастысы үйдегі ауа райы. Қалғаны бәрібір. Бірінші мына кісі қол көтерді, иә, мына кісі. Қандай ән? Погода в доме. Дұрыс, жібер, маэстро. Бала жүр, қызыл бала, ертеңіз ғана бұл менге, сенге қызғана біл. Рахмет. Сізге сұрақ. Еркектердің, еркектер үшін ең қиын жұмыс? Күйеуіңіз бар ғой, иә? Аха, ең қиын жұмыс не ол? Кім табады осыны? Ең қиын жұмыс еркектерге? Ұйқы? Ой, қой, ұйқы деген оңай ғой, рахат қой. Ең қиын бала бағу деп кім айтты? Бала бағу деп кім айтты? Шапалақ ұрайықшы, бәрекелді, мінекей. Дұрыс емес. Еркектер үшін ең қиын жұмыс баняда гамаш кию. Шапалақ. Ары қарай жалғастырайық, кеттік. Ал, жібер. О, құдайым, анашым, анашым. Мен есімнен адастым. Мына кісі бірінші қол көтерді. Аха, қандай ән? Мама, я сошла с ума. Дұрыс па? О, а, а, а! Кім айтты? Кім айтты? Мұртыбар аға, келіңіз, билеп қойыңыз. Жібер, маэстро. Мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама. Ой, рахмет. Аға, сізге сұрақ, өзіңізге байланысты. Қандай адамдар темекіні соңына дейін шекпейді? Темекі шекпейтін адамдар. Жоқ, жалпы темекі шегетін адамдардың қайсысы темекінің соңына дейін шекпейді? Мұрты бар адамдар ма? Шапалақ қой, ағамыз. Рахмет.